Батыс Қазақстан облысы Ресейдің шекаралас аймақтарымен сауда-экономикалық байланыстарды дамытуға ықыласты. Жуырда оралдық делегация Самара облысында болып қайтты. Сапар барысында кәсіпкерлік пен ауыл шаруашылығы туризм саласында екі жақты тиімді әріптестікті дамыту жайы талқыланып, қос тарапты мүмкіндіктер таныстырылды. Нәтижесінде машина жасау саласында бірлескен кәсіпорындар құру туралы келісімге қол жетті. Орал өңірі Ресейдің 5-1 облысымен шектеседі. 8 айдың ішінде өңірдің Ресеймен сауда айналымы 3-1 өсіп, 140 миллиард теңгеге жеткен. Оралдық кәсіпорында полиэтилен құбырдың диаметрі 15 мм-ден бастап, метр жарымға дейінгі барлық түрі шығарылады. Бұлар су мен газға және кәрізге арналған. Дайын өнімнің ширегі Ресейге жіберіледі. Келер жылға жоспар экспорттың үлесін 40%-ға жеткізу. Соңғы 5 жыл қатарынан экспортты ұлғайтып келеміз. Бастапқыда 2-3%-ын бастаған едік. Бүгінгі күні міне осындай көрсеткіштерге қол жеткіздік. Бүгінгі кездесу қорытындысында бірқатар уағдаластыққа қол қойдық. Таяу уақытта ол келісімдер күшіне енеді деген сенімдемін. Көрші Самар облысына құрылыс материалдары, минералды шикізат пен металл өнімдері жеткізіледі. Ол жақтан азық түлік тасымалданады. Оралдық кәсіпкерлер сапар барысында аграрлық парк пен заманауи медициналық орталықтың жұмысымен танысты. Аймақ басшылары түрлі саладағы әріптестік туралы келісімге қол қойып, қос шаһардың арасына әуе қатынасын ашу жайын талқылады. Оған себеп те жоқ емес. Жыл сайын екі жақтан ондаған мың турист қатынайды. Обсудили вопросы. Ауыл шаруашылық саласындағы әріптестікті дамыту аса маңызды. Оның ішінде батыс қазақстандық кәсіпорындардың өнімін Самараға жеткізу жайы да бар. Келешекте суармалы жүйелердің құрылысы мен жылыжай кешендерінің құрылысын бірлесе жүргізу жөнінде ұсыныстар ортаға тасталады. Біздің ауыл шаруашылығы өнімдерін шығаратын кәсіпкерлер Самара облысында олардың жәрмеңкелері мен арнайы аймақтарында өз өнімдерін сатуға мүмкіндіктерін тапты. Ал машина жасау зауыттары біздің өңірімізде пилотсыз ұшақтар жасау және мына мұнай саласында құрал жабдықтарды шығару бойынша келіссөздерге қол жеткізілді. Достық рингтегі диалог барысында оралдықтарға өз жобаларымен Тольяттидегі арнайы экономикалық аймаққа кіру ұсынылса, өз кезегінде ресейлік іскер топ өкілдеріне Қазақстандағы бизнес жүргізудегі жеңілдіктер жайы таныстырылды. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, хабар 24.